Бұл фильм 16 жастан асқан көрермендерге арналған. Кейіпкерлер мен оқиғалар ойдан құрастырылған. Кез келген ұқсастықтар кездейсоқтық. Анашым, ауылдың сыртынан қарлығаш әпкелердің машинасын көрдім, сұлуды алып келген сияқты. Ой, жезекең кеп қапты ғой. Күшті болды ғой. Қалайсыздар, апа, амансыздар ма? Жезекең кеп қапты ғой. Ассалаумағалейкум, көке, қалайсыз? Сұлу қайда? Бекем бол сұлу, Сәуле. Не болды? Сұлу қайда? Сабырыч. Сұлу жоқ па? Қаяқтасыз? Анашым, сұлу? Сұлу бол. Сенсің ба? Сұлу? Не болды? Ана, бұл бары Сен сен! Не істедіңдер, неге алып кеттіңдер оны? Екеуің кінәлісіңдер бұған. Сұлу! Сұлу! Бұл түс қой, я? Сабырыч, Сәуле. Сіздер бәріне кінәлі, Сұлу. Құрметті қазақстандықтар, мен сіздердің алдарыңызға өте қайғылы хабармен шығып тұрмын. Өкінішке орай біздің сұлу қызымызды Алла өз панасына алып кетті. Өмір сүруге құштарлығы мол, ақылды сұлудың жарқын болашағын мен де, сіздер де көргілеріңіз келгені анық. Қызымыз соңғы күндерінде жиі түсін айтып, Ақбозат мені бақшаларға апарып жүр деген жақсылыққа жорып жүрген едік. Енді міне, ол бақшалар жәннаттың бақшалары екенін түсініп отырмыз. Алланың назары маған ерекше түскен екен деп қуанып жүрген сұлу 2 күн бұрын ұйқысынан оянбай, Раббысына қайтты. Мүмкін Алла тағала мына қиын заманды сұлуға көрсетуге қимаған шығар. Бәлкім расында сұлу біздерге, сіздерге Алланы еске алу үшін, сол қыздың дертін жазу үшін садақа беріп, сауап жинап үшін жіберілген шығар. Қалай болғанда да біз өзімізді жұбататын сөз таба алмай отырмыз. Себебі сұлу сондай жүрегі кең, ақылды бала еді. Баршаңызға рахмет, көмектескендеріңіз үшін. Осымен сбор жабылды. Сіздер жинаған ақшаны мен бәрі біткеннен кейін ақырын қайтарып бастаймын. Тағы да барлықтарыңызға Алла разы болсын. Бұл хабармен шығу маған қаншалықты ауыр екенін білсеңіздер ғой. Рахмет, қазақ елі. Біз қолымыздан келгеннің бәрін жасадық. Бірақ адамның емес, Алланың дегені болады екен. Баршаңызға Алла разы болсын. Кешір, Сәуле. Кешір. Ең бар еттесей сол күні үйде қалдырып Дәулетпен. Лаура ғой. Үйден кетіп қалып, бар назарымды өзінен бұрып жіберген. Соны іздеймін деп. Жаным ай, сұлуым ай. Сұлуым ай, мені кешірер ме екен о дүниеде. Жақсы болады деп алып кетіп алып, өлтіріп алдым ау. Дәулетте қуара қарып алып, неге менің жанымды алмады екен?
Балам-ай, неге өздің үмітімізді? Неге ғана алып кеттің сұлуды? Қарлығаш, болды қойыңызшы. Басым ауырып кетті. Кешір, Сәуле. Уәлихан, мен сенің анализдерін кешке дейін қарап шықтым. Енді саған сұрақ. Сенің өміріңде спорт маңызды ма, әлде денсаулық па? Енді мен денсаулығымды осылай ат қылып жүрген сол спорт емес па? Әрине спорт маңызды. Мен әлем чемпионатына міндетті түрде қатысуым керек. Олай болса тыңда, Уәлихан. Мен анализдерді ауадан алған жоқпын. Өмірті алдамайды. Сен жақында ғана соғып қалып, нервтарың қысылып, тромб пайда болған. Егер тромб жарылатын болса, бірден өліп кетуің мүмкін. Сол үшін спортпен қош айтысуың керек. Мен бала кезден келе жатқан арманыма бір ғана қадам қалды. Маған дені сау, физикасы мықты дейтін справка ауадай қажет. Керек десеңіз, мен басында жарақат бар екенін ешкімге де айтпаймын. Жарыс кезінде де мүлдем басыма удар алмаймын мен. Мен профимін, аға. Өтініш, жарыстан қалдырмашы. Уәлихан, мен саған спортқа справка беретін болсаң, менің басым кетеді. Менің басым екеу емес. Мен бала шағама кім қарайды? Сау бол. Жоқ ешқандай справка. Бар, сау бол. Бермейсіз ба енді? Жоқ. Бермейсіз. Сұлтан! Бергел. Жасап тұрсыз. Шық бер. Не болды ондам? Сен кесірінде спортқа жарамсыз қалдым мен. Енді сен өмірге жарамсыз боласың. Шигун. Давай. Давай. Все, хватит. Походу, мынау уже не тот боец. Өткенде қатты добивать етіп сағансыңдар ғой. Чё там, Вандам? Чемпионатқа жарамай қалдың ба не? По-любому екеуіңді өлтірмей тынбаймын. Манка, сен мені тыңда. Дұрыстап, құлағыңды түріп тыңда. Қанша жерден мықты болсаң да, ажалың 1 грамм порттан аспайды. Түсініп тұрсың ба? Но если вдруг там кек алам деп келіп жатсаң, маңдайыңа оқ тиеді. Өлім келмесе көтіңді қысып жүрш. Әпке екеуің балды шығардыңдар. Жоқ, базар жоқ. Денсаулығың спортқа жарамай қалды. Мойындайым. Но аяқ қолың қимылдап тұр екен. Яғни өмір сүруіңе болады. Түсініпсің ба? Ну, если там денсаулығыңа компенсация алғың келсе, кел, ақшамды берем. Мен басқа адамдар сияқты гнилой, конченый адам емеспін. Жасаған ісіме жауап берем. Ал қазірше не қарап тұрсың, алып кет. Сәулеш, тірі адам тіршілігін жасайды демекші. Мен де қалаға қайтайын. Ауылда жүріп 2 аптаның өткен байқамай қалып. Сен де өз-өзіңді қолға ал. 2 ұлың бар, соларға қара. Түсінем, әрине айтуға оңай, бірақ Алланың ісіне қарсы келе алмаймыз ғой.
Ағаш, мен сізден ештеңе сұрап тұрған жоқпын. Сұраған да емеспін. Сұлудың еміне жиналған ақша бар ғой? Иә, бар. Үйде тұр. Керек десең ол ақшаны саған берейін, қалаға көшіп ал ұлдарыңмен. Жоқ, маған ол ақша керек емес. Сіз ол ақшаны иелеріне таратып беріңіз. Сұлуымның мойнында қарыз болып кетпесін. Әрине Сәулеш. Өзім де солай істегелі отырғам. Инстаграмға да солай деп айтып уәде бердім. Жақсы. Алла бәрімізге сабыр берсін. Ол сұлудың заттары қалған. Мен қайтайын. Жақсы балалар. Жігіттер, жағдайды білесіңдер ғой? Мә, қанша айғайлап жатырмыз, біз даусымыз жетпей жатыр да жоғарыға. Правильно же, дәттелі? Надо о будущем думать, о пенсии, а у вас еще инвалидность. Как вы думаете? Ну да, надо собраться, мужики. Ұлттық қауіпсіздік комитеті Садық филиясы. Дәулет Құрманұлы, сізді завод ішіндегі жоспарланып жасалып жатқан бүліктер үшін жауапқа тартамыз. Дәлел ретінде өзіңіздің аудиожазбаңыз бар. Көтерілісті ұйымдастыратын мен. Ол өтірік көтеріліс. Бұл жерден шыққан адамдардың бәрі жұмыстан кетеді. Орындарында Абзал. Алып жүріңдер, жігіттер. Абзал. Олай, Дәулет. Көтекесің бар ғой, Абзал. Жігіттер, бұл жерде менің ғана кінәм жоқ бұл жерде. Болат сайында бар. Жігіттер түсінсеңдерші. Бұл жерде жалғыз мен емес. Абзал! Шұғыл жаңалықтар, қаламыздағы ірі заводтың басшыларының бірі ұсталды. Ол осыншама уақыт бойы қол астындағы адамдарды алдап келген. Болат Сайынұлы мырза ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлерімен қамауға алынды. Ол осы заводтағы көтерілістің барлығын өзі ұйымдастырған. Және де оның көмекшілері, қызметкерлерінің барлығы темір тордың ар жағына қамалды. Әрине осындай қалада өмір сүріп жатқан сіздермен біздерге сабырлық тілейміз. Сіздермен бірге болған Ринат Ержанұлы, арнайы Сатпаев үшін. Брат, не болып кетті өзі? Әкемнің отырса анау, әпкем мұнау бір жағына. Жалғыз шешемне обал болды негізі. Құдай бір айналдырса шыр айналдырады деп. Ол айтпа досым. Бұның бәрі сынақ. Бауыран Құдай қаласа қайтарып аламыз. Әкең сот әлі болған жоқ қой. Анық-қанығын білмейміз. Осындай кезде анаңа демеу болу керек. Қайта сенің анаң менің анам сияқты коляскада отырған жоқ қой. Білем ғой, просто арманыма енді бір қадам қалған кезде қарасы. Қайта арманыңа бір қадам қалды. Арман туралы маған айтпай қойшы сен. Мен анама қарасам арманымнан қашып бара жатқан сияқты. Жоқ, болды, бітті ғой бәрі. Тренер жарысқа жібермейтін болды. Дәрігер денсаулық жарамды дейтін справка бермейтін болды. Не үміт енді ары қарай? Ол айтпашы, брат. Біздің қалада справка бермейтін дәрігер жоқ ау. Барып, анық-қанығын дұрыстап түсіндіріп айту керек. Қазір тренерің мықты. Өзің бабыңдасың. Ал справканы алу ол тек ақшаның мәселесі. Конечно. Шынымен сөйлесіп көру керек, Әрине сөйлесіп көру керек. Айта бер. Не үшін келдің? Мен справканы өзгертсек бола ма деп сұрайын деген едім. Жоқ, болмайды. Коррупция ол. Аға, мен жарысқа барып, чемпион болып, содан кейін спортты қоям. Сен әлем чемпионатына жетпей өліп бітсең, кім жауап береді? Ақшасына келсек те аға, сұрай беріңіз, қанша болады? Ақшасына келсек, сен мен жемқорлыққа итермелеп отырсың ба? Бар кет, бар шық кабинеттен. Бар кет. Аға, жақсылап ойланыңыз. Қалған суманы ұстап беремін. Мына жерде менің номерім бар.
Молодец, братишка. Бәрі уақытылы. Все четко. Ешкімді байқатпай. Бәрін істеп жатсың. Маған ұнады. Бірақ, там, түсінесің ғой. Вдруг менттерге ұсталып қалып, мен жайлы тіс жарсаң, өлесің. Өлмеймін, братан. Слишком уверенныйсың ғой. Молодец, мынандай жігіттерін айт. Мә. Жақсы, братан, онда. Бас. Болашағы бар бала. Сұлтик. Тағы да мына школьник сияқты 5-6 баланы қосу керек. Әйтпесе шет-шетінен бәрі ұсталып жатыр. Болмаса өздерін сатып қойып жатыр, ұрып кетіп жатыр дегенде. Бір жақсы тағы 5-6 баланы тапшы. Мынауың жақсы екен. Өзіңе сендің, бұл тапсырдың. Болды, братан. Давай, делай. Мама? Мама? Мама, неге жылап отырсыз? Сен үйде ме едің? Иә. Мама? Мама, жыламаңызшы, бұл. Құдай қаласа бәрі реттеледі, мама. Бәрі дұрыс болады. Әкең сотталды. Лаура ақшаны алып қашып кетті. Не өлені, не тірі екен бір Құдай білсін. Сен қашан кетесің? Мама? Мама, сіз не айтып жатсыз? Мама, мен ешқайда кетпеймін, мама. Мен сіздің жаныңыздамын, мама. Мен уәде беремін, мен чемпион болып келемін. Мен сосын барлығы сосын реттеледі, мама. Мама, не болды сізге? Мен жаныңыздамын ғой. Жігіттер, менде қанша уақыт бар? Сізде 3 сағат уақыт бар. Түсінемін, 2 миллион теңге оңай сума емес, бірақ статья одан да қиын. Қазір бұл ровдыға жетсе, сума одан сайын көтеріліп кетуі мүмкін. Доляға кіретін адамдар көп. Жігіттер, бұл менің жалғыз балам. Бір шалынғанда түсінгендеріңе рахмет. Сәл шыдаңдар. Ақшаны алып келемін. Алло, Уәлихан, мен сені тексерген дәрігер Алмас. Аға, тыңдап тұрмын, айта беріңіз. Саған справка керек болатын болса, 2 миллионға жасап берем. Болды, аға, тауып берем. Бірақ маған дәл қазір 3 сағатта керек. Жарайды. Жақсы.